Наурызбай ауданында ер балаларды әскерге шығарып салу рәсімі өтті. Күзгі мерзімді әскери қызметке шақыру науқанына орай ұйымдастырылған іс-шараға әскери қызметкерлер, ардагерлер мен жастар қатысты. Үрмелі оркестрдің орындауындағы патриоттық әндер шырқалып, ұлттық ән би сахналанды. Биыл аудан бойынша көктемде 150 бала әскерге аттанған, күзде тағы 200 азамат сарбаз аттанбақ. Şaran maksatı ауданымыздағы, қаламыздағы жастарды әскер қатарына шақыру, патриот рухта тәрбиелеу. Желілерде ой туындап атады әскерге келудің, біз енді ол әскердің қырсын, өзінің сол әскерде міндетін өтеп жатқан сарбаздарын өзін шақырып, қандай екенін көрсетіп, айтқызып, жеткізіп жастарымызды осы міндетін өтеуге шақырып жатырмыз. Салтанатты іс-шара кезінде әскери қызметін Шымкент қаласында үздік атқарған алматылық сарбаз арнайы шақыртылып ата-анасымен жүздесті. Келер буынға үлгі болсын деген ұйымдастырушылар осылай тосын сый жасапты. Әр ата-ананың несі осындай болады деген қуанышымызда шек жоқ. Әкімшілікке рахмет. Мына военкомат, военкомат басшыларына рахмет, көп-көп рахмет айтамыз. Балалар аман-есен барып келді. Аллаға шүкір бүгін тойсын сый жасады. Рахмет. Балалар барсын, әр баланың міндеті борышын қорғау.